Армыстар тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар студияда Тоқжан Шағбанқызы. Алдымен аңдатпа. Қосшы қаласында жаңа тұрғын үй кешенінен 20 пәтер берілді. Баспаналар кімге бұйырды? Ақмола облысында жазғы лагерде демалып жүрген 10 бала шұғыл түрде ауруханаға жеткізілді. Олардың қазіргі жағдайы қандай? Әлемнің түкпір-түкпірінен қандас бауырларымыздың басын біріктірген жас қазақ, жас этно лагерінің салтанатты жабылу рәсімі өтті. Бұл туралы сәлден соң мен Ризагүл Шаменова айтып беремін. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев туризм және спорт министрін қабылдады. Ермек Маржықпаев президентке ел спортшыларының 18-ші жазғы олимпиада ойындарына дайындығы мен лицензиялық турнирлердің қорытындысы жайында есеп берді. Министрдің айтуынша, Қазақстан құрамасы спорттың 25 түрінен 92 лицензия еленген. Парижде барлығы 80 спортшы ел намысын қорғайды. Ал мемлекет басшысы олимпиада ойындары спортшыларымызға зор жауапкершілік жүктейтінін атап өтті. Сондай ақ Қазақстан құрамасы әлем алдында мәдениетті ұстанымды әрі озық үлгілерімен ерекшеленуге тиіс екеніне назар аударды. Министрлік тарапынан спортшыларға жасалып жатқан жағдайлар, спортшылардың жеке жоспары, олимпиада формасы туралы айтылды. Президентке ұлттық құраманы олимпиадаға дейінгі оқу-жаттығу жиындары жайында ақпарат берілді. Жаңадан төзелген асфальт қолмен үгітіліп жатыр. Ақтөбе облысындағы тасжолдың сапасын осылай сипаттаған премьер Бектенов мердігердің жұмысын жіті қадағаламайтын әкімдерге шүйлікті. Әрі бөлінген қаражатты егере алмай жатқан бірнеше өңірдің басшысын сынға алды. Ал күні ерте суытатын солтүстік пен шығыстағы аймақтарға құрылысты уақытылы аяқтауды тапсырды. Жолдың жыры, елдің мұңы, шұрық тесік трасса тұрғындардың тағатын тауысқалы қашан, арыз әлі азаяр емес, дені жергілікті жолдарға қатысты. Кейбірін бүгін үкімет басшысы тізді. Ақтөбе облысы Мұғалжар ауданының тұрғындары Жұрын мен Қаракөл ауылдарының арасында биыл төселген асфальттың сапасын көрсетті. Жаңадан төселген асфальт қолмен үгітіліп жатыр. Ал Жетісу облысы Кербұлақ ауданы Қоянкөз ауылының тұрғындары асфальт төсеу технологиясын сақтамаған мердігер компанияны өз жұмысын тоқтатуға мәжбүр етті. Ал әкімдіктер қайда? Неліктен күнделікті сапалы бақылау жүргізілмей жатыр? Көктемде көп жолды су шайып кетті. Сол 300-ге жуық учаскені қалпына келтіру үшін 28,5 миллиард теңге бөлінетіні хабарланған еді. Ал премьер енді жолды төсегенде жиналған суды өткізіп жіберетін құбырларды қоса салуды тапсырды. Жалпы биыл 12 мың шақырым жол салынып жөнделіп жатыр. Бұл бұрын соңды болмаған көрсеткіш. Оның 8 мыңы республикалық, 4 мыңы жергілікті желіге тиесілі. Жыл соңына дейін жұрт асыға күтіп жүрген Қарағанды Алматы, Талдықорған Өскемен, Ақтөбе Қандағаш және Атырау Астрахан тас жолдары қолданысқа беріледі. Жол құрылысы екі қолға бір күрек таппай жүргендерге де мүмкіндік, бірақ жұмысшы бәрібір жетер емес. Ал шетелден қол күшін тартуға шектеу бар. Қарағанды, Абай, Жамбыл, Ақтөбе және Атырау облыстарында орналасқан жобаларға шетелдік жұмыс күшін тартуға 500 квота мөлшерінде жетіспеушілік байқалады. Сала министрі бірнеше облыс әкімдігі кей жер учаскелерін сатып алуға кедергі келтіріп отырғанын айтты. Бұл құрылыстың қарқынына кері әсер ететіні түсінікті. Үкімет басшысы жобаларды іске асыру мерзімі мүлтіксіз сақталуын тапсырғаны да сол. Әсіресе қыс ерте түсетін солтүстік пен шығыста жол төсеуге кедергі болмауы керек деді. Ал Ақтөбе, Түркістан мен Ұлытау облыстары бөлінген қаражатты игере алмай жатқаны үшін сынға қалды. Жолды салған соң күтімді керек. Ол үшін жалпы ортақ трассада ауыр жүк таситын техниканың жүруіне тыйым салу керек. Негізі ондай норма қабылданған, 2 жылдан кейін күшіне енетті. Алайда премьер-министр тыйымды келесі жылдан бастап енгізуді міндеттеді. Қосшы қаласында 2-ші дүниежүзілік соғыстың ардагеріне көп балалы аналарға және ата-анасының қамқорынсыз қалған балаларға жаңа пәтерлер берілді. Барлығы 20 отбасына баспана кілттері табысталды. Қоныс тойын тойлаушылардың қуанышын бөлісуге облыс әкімі Марат Ахметжанов арнайы барды. Леонид Муштаенко Целиноград ауданының Қабанбай Батыр ауылында 1993 жылдан бері тұрады. Ол 3 баланы қамқорына алған. Астана күні қарсаңында асырап алған екі баласы Владимир Глазков пен Максим Муштаенкоға Қосшы қаласындағы жаңа тұрғын үй кешенінен пәтерлер берілді. 3-7 баланы асырап отырмын. Бүгін сол балаларға міне кілт беріп, квартира берейін деп отыр. Мен өзім қуаныштымын. Рахмет біздің
правительство, бастарга, что остается, жанах жетмдерга, козберб, жанах жерде, внимание вы обращаете к ним. Мы очень долгий срок стояли. Біз өте ұзақ уақыт кезекте тұрдық. Шынымды айтсам, күтпеген жаңалық болды. Таң қалдым. Кеше ғана осы уақытта пәтер алғанымызды хабарлады. Біреудің ойыны қалжын деп те ойлап қалдым. Өте қуаныштымын. Мемлекетке алғысым шексіз. Соңғы жылдары облыста тұрғын үй құрылысына 200 миллиард теңге қаржы салынды. Осылайша 12 мың ақмолалықтың баспана мәселесі шешілді. Ал Қосшы қала мәртебесін алғаннан бері шаһарда 260 мың шаршы метр тұрғын үй қолданысқа берілді. Баспананың кілті ол бақыттың кілті дейді еліміз, дана еліміз. Сондықтан осы бүгін арнайы бағдарлама мен, бұл енді білесіздер, бұрынғы бағдарлама емес, әлгі тендер жасап, құрылыс жасап, бүгін мына дайын құрылыстан осы тауар ретінде таңдап, жан-жақты қарап, осындай жайлы болсын деп біздің келіп атқан тұрғындар осы үйге кіргенде жиһазын қойып, арғарай осы жерде тұра берсін деп сондай жағдай туғызып отқан іс-шара. Облыс әкімінің тапсырмасына сәйкес, Қосшы қаласында жыл соңына дейін тағы 100 пәтер сатып алу жоспарланған. Бұл көп балалы отбасылардың, жетімдердің, мүмкіндігі шектеулі жандардың және өзге де әлеуметтік маңызды санаттағы тұрғындардың баспана сұрағын оң шешуге мүмкіндік бермек. Ермек Елберген, Вероника Цветкова, Бауыржан Смағұлов, Көкше ақпарат. Жайлы мектеп ұлттық бағдарламасы аясында биыл Целиноград ауданында жалпы 9200 орындық 7 білім беру нысанын пайдалануға беру жоспарлануда. Қабанбай Батыр ауылында 1200 орындық мектептің құрылысы жүріп жатыр. Қазіргі уақытта жұмыстың 60% аяқталды. Білім ошағының құрылысымен облыс әкімі Марат Ахметжанов танысты. Қабанбай Батыр ауылында 1000-нан аса оқушы білім алуда. Елді мекендегі мектепте орын тапшылығы бар. Бұл мәселені шешу үшін мұнда жайлы мектеп құрылысы жүруде. Мергердің айтуынша білім ошағы жаңа оқу жылында пайдалануға берілмек. Бүгінгі таңда барлық құрылыс материалдарын қамтамасыз ету жағынан ешқандай сұрақ туындамай жатыр. Бірақ енді дегенмен де қазіргі таңда біз осы екі құрылыс порталына байланысты қиындықтар туындауда. Ол пилоттық жоба болғаннан кейін ішіндегі толықтырулар мен жабдықтау программалары қиын тудырып жатыр. Мынау нысанды енді көріп тұрған нысандарыңызды 1 қыркүйек оқу жылына тапсыруға бар күшімізді салып жатырмыз. Жобаны мерзімінде аяқтау үшін құрылысшылар екі ауысымда жұмыс істеп жүр. Айдың соңына дейін сыныптарға парталар қою жоспарлануда. Болашақ оқу орнының педагогикалық ұжымы мен әкімшілік басқару құрамы жасақталып жатыр. Сондай-ақ ата-аналардың келісімімен оқушылардың тізімі жасалады. Қазір ауылда 1300-ден астам бала оқитын мектеп бар. Білім ошағы мұндай көп орынға арналмаған. Сондықтан осы жаңа мектепті пайдалануға беріп, бұрынғы мектептегі оқушылар санын азайтамыз. Бір ауысымда азғана оқушыларды сонда қалдыруға болады. Ал бұл елді мекендегі оқушыларымыздың негізгі бөлігі жаңа жайлы мектепте оқитын болады. Жайлы мектеп ұлттық пилоттық жобасын жүзеге асыру ауылдағы білім сапасын айтарлықтай жақсартпақ. Айта кетерлігі нысан құрылысының жалпы құны 6 миллиард теңге. Мақпалай Бабина, Вероника Цветкова, Бауыржан Смағұлов, Көкше ақпарат. Ақмола облысында жазғы лагерде демалып жүрген 10 бала шұғыл түрде ауруханаға жеткізілді. Қазір олардың жағдайы тұрақты, барлығы емдеме мекемесінде ем алып жатыр. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының мәліметінше балалар Бурабай курорттық аймағындағы Эдельвейс Боровой лагеріне осыдан бір апта бұрын Павлодар қаласынан келген. Шамамен 5-6 күннен кейін өздерін жайсыз сезіне бастаған. Көбінің дене қызуы көтеріліп, басы ауырған. Оларға бірден медициналық көмек көрсетілді. Облыстық балалар ауруханасына келіп түскен 10 баланы инфекционист пен отоларинголог мамандары тексерді. Барлық қажетті талдаулар алынды. Олар тонзиллиттен, бронхиттен, ларинготрахеит пен назофарингит диагноздары бойынша толық ем қабылдауда.
Жедел жәрдем бөліміндегі балаларды инфекционист, отоларинголог қарады. Сараптамаға сынамалар алынды. Екі баланың кеудесіне рентген жасалды. Үш балаға бұлшық ет антибиотиктері. Қалғандарына ішу арқылы антибиотиктер, жұтқыншақты шаю емі тағайындалды. Айтуынша, алты балаға танзилит, екі балаға бронхит, бір балаға ларинготрахит, және тағы бір балаға назофарингит диагнозы қойылған. Президент ойын бизнесі мәселелері туралы заңға қол қойды. Құмар ойындарға немесе бәс тігуге қатысуға тыйым салынған тұлғалардың тізімі кеңейтілді. Оларға қосымша борышкерлердің бірыңғай тізіліміне енгізілген тұлғалар кіреді. Жауапты мемлекеттік лауазымды атқаратын, мемлекеттік функцияларды орындауға уәкілеттік берілген адамдардың және оларға теңестірілген адамдардың ойын немесе бәс тігуге қатысуға туралы сыбайлас жемқорлыққа қарсы шектеулер енгізу арқылы жүзеге асады. Заң халықтың ойынға тәуелділігін төмендетуге бағытталған шектеуші және ынталандырушы нормаларды енгізеді. Енді мемлекеттік қызметкерлер, әскери қызметкерлер, арнайы және құқық қорғау органдарының қызметкерлері, бюджеттік ұйымдардың басшылары да құмар ойындарға және бас тігуге қатыса алмайды. Шектеулерді сақтамау оларды жұмыстан шығаруға әкеледі. Ойын бизнесін ұйымдастырушылардың қызметін реттеу тетіктері күшейтілді. Я считаю, что подписание. Бұл заңның қабылдану өте дұрыс болды деп есептеймін. Өйткені қазір ерлі зайыптылардың ажырасып жатқаны туралы статистика өте жоғары. Суицид көп. Қазір көптеген жастар оңай жолмен ақша тапқысы келеді. Бұл тәуелділік осыдан басталады. Бұл келесі мәселелерге әкеледі. Психикалық, физикалық, әлеуметтік және қаржылық жағдайлардың құлдырауы. Букмекерлік кеңселер мен ұтыс ойынның палаткаларына тыйым салынады. Олардың көліктердегі бұқаралық ақпарат құралдарындағы кино, бейне және анықтамалық қызметтердегі жарнамасына шектеу қойылады. Как думаете вообще это, насколько большая проблема для нашего общества? Может... Ну, я думаю, это от каждого человека зависит индивидуально. Много есть людей игроманов, да, так скажем, любят которые. В большей степени, я думаю, нужно это запрещать своего рода, плюс наводить какие-то штрафы. Я думаю, это будет более правильно и адекватно. Как вообще азартные игры влияют на наше общество? Большая ли это проблема? Свое мнение можете выразить? Да, ну, мое мнение лично, конечно, это большая проблема. То, что многие люди работают, например, ради азартных игр, чтобы туда деньги, например, положить. Продают квартиры, машины, родственников своих подставляют, например, продают их там дома. И гоняя в долги не только себя, но и своих родственников ближайших. Ну, во-первых, наверное, запретить, наверное, их надо давно уже. Так как сейчас, ну, с доступом в интернет, это же все открыто. Так же и для детей, так и для взрослых. Как бы запретить надо, это же влияет на семью, влияет. Многие же и разводятся из-за этого. Лотерея қызметін реттеу тетіктері жаңартылды. Айта кетейік, тұрғын үйлерде, жатақханаларда, діни ғимараттарда, мәдениет ұйымдарының құрылымдарында лотерея билеттерін таратуға және лотерея терминалдарын орнатуға тыйым салынды. Сондай-ақ, әлеуметтік нысандарда және олардан 100 метр радиуста. Яна Крючик, Қайырбек Төлегенов, Бауыржан Смақұлов, Ардақ Тілеуғабылов, Көкше ақпарат. Ақмола облысында 9000-нан аса адам онкологиялық дертке шалдыққан. Бұл былтырғы жылмен салыстырғанда 10%-ке көп. Дәрігерлер науқастардың көбеюін медициналық мекемеге кеш қаралып, уақытылы тексерілмеуімен байланыстырады. Қазір өңірде қатерлі ісікке шалдыққан науқастарды диагностикалық тың әдістер арқылы емдейді. Бақыт Смағылованың бойынан қатерлі ісіктің белгісі ең алғаш 2019 жылы анықталған. Кейін науқастың қорқынышы расталды. Сол уақыттан бастап тұрақты түрде ем қабылдап, аты жаман ауруды жеңіп шығады. Қазір дертінен құлан таза айыққан, бірақ әлде дәрігерлердің бақылауында. Әрине, бұл дертті қабылдау өте қиын. Моральдық тұрғыдан да, барлық жағынан да. Адам баласы өмірге деген өзінің адамның ең басына келетін бірінші сұрақ. Мен өмір сүрем бе деп. Сондықтан да бұл шар енді науқасы қабылда өте қиын. Сондықтан да енді бұл ауырыммен айқасу үшін адамның бойында қаржылық деген болу керек. Қорқпау керек. Қазір облыс орталығындағы онкологиялық ауруханада 1000-ға жуық науқас ем қабылдап жатыр. Соңғы жылдары дәрігерлер тың әдістерімен жаңа технология көмегімен емдеуге көшкен. Қажетті заманауи қондырғылар да сатып алынды. Тек білікті маман тапшы.
кадровый дефицит имеется. Дәрігер тапшылығы бар, әсіресе осы онколог мамандар жетіспейді. Қазір жас мамандарды тарту бойынша жұмыстар атқарылып жатыр. Ал техникалық базаны жыл сайын жаңартып отырамыз. Осыған байланысты жергілікті дәрігерлердің біліктілігін арттыруға баса көңіл бөлініп отыр. Республиканың әр өңірінен мамандар шақыртылып, шеберлік сағаттар ұйымдастырылып жүр. Это обучить персонал новым технологиям. Біз қызметкерлерді жаңа технологияларға үйретіп және мотивациялық курстар өткіземіз. Бұл осындағы дәрігерлерге үлкен көмек. Жалпы қатерлі ісікті алғашқы кезеңінде анықтасақ, ол науқас кем дегенде 10-15 жыл өмір сүреді. Дертіне шамамен 300-400 мың теңге жұмсалады, ал ауру асқынған науқасқа 20-30 миллиондай қаржы жұмсалады. Қатерлі ісікке шалдыққан науқастар үшін қолжетімді мобильді бригадалар да ұйымдастырылған. Былтыр олар 9 мыңға жуық науқастың үйіне барып медициналық көмек көрсетті. Нәтижесінде 10-ға жуық адам онкологиялық аурудан емделіп шықты дейді мамандар. Алда осында мобильді топтардың санын арттыру көзделіп отыр. Ермек Ілберген, Көкше ақпарат. Түркістан облысында Қазақстандағы ең ұзын автомобиль туннелі салынып жатыр. Бүгін үкімет отырысында бұл автожол саласында бірнеше маңызды жобаны аяқтау көзделгені мәлім болды. Көлік министрі Марат Қарабаевтың мәлімдеуінше, Түркістан облысы Шақпақ Баба асуындағы Қазақстандағы ең ұзын 840 метрге созылған автомобиль туннелі шілдеде пайдалануға беріледі. Туннельдің ашылуы қыс мезгілінде жүргізушілерге кедергісі жүруге мүмкіндік бермек. Екінші жоба Алматы агломерациясы үшін транзиттік маңызы зор. Ұзындығы 6 километр болатын Шамалған станциясындағы автомобиль жол айрығы қыркүйек айында іске қосылады. Үшіншісі еліміздің орталық және солтүстік өңірлерін Батыс Қытай, Батыс Еуропа дәлізімен байланыстыратын 262 километр болатын Мерке-Бурлы-Байтал автожолы пайдалануға беріледі. Шығыс Қазақстандағы Бұқтырма су қоймасы арқылы салынып жатқан 1,3 мың метрлік көпірдің құрылысында осы жылы аяқтау жоспарланған. Жаз мезгілінде паром арқылы, қыс мезгілінде мұздың үстімен жүретін тұрғындар үшін көпірдің ашылуы қауіпсіз жол қозғалысын қамтамасыз етеді. Ақылы тас жол көлік министрлігінің басшысы Марат Қарабаев министрлер кабинетінің отырысында жолдардың қай учаскелері ақылы болатынын айтты. Сондай-ақ жолдарды тиісті деңгейде ұстау күрделі мәселе екенін жеткізді. Республикалық маңызы бар 25 мың километр жолды күтіп ұстауға 80 миллиард теңге қажет. Бюджетке артық салмақ түсірмеу мақсатында ақылы жолдарды енгізу жұмыстары әрі қарай жалғаспақ. Оның дерегінше бүгінгі күні ақылы жолдардың жалпы ұзындығы 3,2 мың километр болып жатыр. Өткен жылдың қорытындысы бойынша бұл жолдардан 30 миллиард теңге жиналды. Ол қаражат жолды күтіп ұстауға, жөндеуге және техника сатып алуға жұмсалды. Реконструкциялаудан өткен жолдарды нормативтік деңгейде күтіп ұстау мақсатында бұл 2000 шақырымнан астам 11 учаскеге кезең-кезеңмен ақы алуды енгізу жоспарланып отыр деп мәлімдеді министр. Қазақстандағы ақылы автомобиль жолдарының тарифтері басқа елдермен салыстырғанда айтарлықтай төмен. Осыған байланысты қазіргі тарифті 20%-ға көтеру мәселесі қарастырылып жатыр. Бұл ретте жергілікті жүргізушілер үшін тиісті жеңілдіктер қарастырылады. Үкімет қаулысына сәйкес жаңа мереке 23 сәуірде тойланбақ. Мерекелік дата Қасым Жомарт Тоқаевтың 3-ші ұлттық құрылтайдың негізгі сессиясында қоғамда жоғары кітап оқу мәдениетін қалыптастыру мақсатында берген тапсырмасына орай пайда болды. Жоба қоғамда жоғары кітап оқу мәдениетін қалыптастыру мақсатында 23 сәуір ұлттық кітап күні мерекесін мерекелік күндер тізіміне енгізу мақсатында әзірленген делінген еді қаулы жобасында. Құжат 22 мамырға дейін қоғам талқысына ұсынылды. Ал қаулы 2024 жылғы 16 шілдеде күшіне енетінін атап өткен жөн. Естеріңізге салсақ, бұған дейін сенатор Нұртөре Жүсіп үкімет басшысының атына жолдаған депутаттық сауалында Қазақстандағы Қатардағы кітапханашылардың орташа жалақысы 125 мың теңге екенін және бұл білікті кадрлардың осы саладан кетуіне әкелетінін айтып, кітапхана ісі туралы жеке заң қабылдау қажет екенін алға тартқан болатын. Индонезияның Сулавеси аралында лай көшкінінен 46 адам ажал құшты, тағы із-түзсіз жоғалып кеткендер де бар.
Лай батпақ пен су тасқыны заңсыз жұмыс деген алтын кен орны мен кеншілер тұратын кенттегі тұрғын үйлерді қиратты. Бұдан бөлек көпірге де зақым келді. Кәсіпорын қауіпсіздік техникаларын сақтамаған, билік көмек ретінде аймаққа арнаулы тік ұшақ жіберді. Бангладештің солтүстік аймақтарында топан судың ортасында 2 миллиондай адам қалып қойды. Мұны осы елдің апаттармен күрес министрлігі хабарлап отыр. Оның дерегінше тасқыннан көпірлер мен дамбалар қирап, жолдар мен егістік алқаптарын су шайып кеткен. Апатқа байланысты Джамалпур, Куриграм қалаларында мектептер жабылып, емтихандар тоқтатылды. Дегенмен қаза тапқандар туралы мәлімет түскен жоқ, бірақ мыңдаған адам қауіпсіз жерге көшірілген. Жергілікті синоптиктердің хабарлауынша, алдағы 5 күнде елдің орталық және оңтүстік провинцияларында да жаңбыр құюы мүмкін. Осы маусым адамзат тарихындағы ең ыстық ай болып тіркелді. Бұл туралы Еуроодақтың климат өзгерісі бойынша Коперникус қызметі мәлімдеді. Жалпы жер бетіндегі аптап ыстық 13 ай бойы сақталып отыр. Әсіресе ерекше күн райынан кәрі құрлықтың оңтүстік шығысы, Түркия, Канаданың шығысы, АқШ, Мексика, Бразилия мен таяу шығыс қатты зардап шекті. Күннің айрықша суына көмір, мұнай-газ тұтынудан бөлінген зиянды қалдық пен Эль-Нино табиғи құбылысы себеп. Аргентинаның Патагония аймағында қалың қар жауып, шаруалар зардап шекті. Фермерлер ақ ұлпаның мол түсуінен жайылым жерге жете алмай мал қырылып жатыр. Жергілікті билік шаруаларды азық-түлік және басқа да қажетті заттармен қамтамасыз етуді тапсырды. Қазір құтқарушы топ өңірдегі жолдарды ашып, тұрғындарға көмектесіп жатыр. Қатты зардап шеккен аудандарға алдымен жем-шөп жеткізіле бастады. Үкімет қырылған мал басын есептеп, шаруаларға субсидия берілетінін мәлімдеді. Қытайда америкалық Tesla электромобиль сатылымы өткен айда 20%-ке төмендеді. Маусым айында бар жоғы 60 мың көлік сатылған. Бұл өткен жылдың осы кезеңімен салыстырғанда 14 мың электромобильге аз. Бұл туралы америкалық Tesla Рати басылымы хабарлады. Мамандар мұны Қытай нарығында бәсекелес компаниялардың көбейіп, сұраныстың төмендеуімен байланыстырады. Tesla көліктеріне әлем бойынша да сұраныс төмендеген. Былтырға қарағанда сатылым 10%-ға қысқарған. Зауыт жылдың екінші жартысында электромобильдің жаңа моделін сатылымға шығармақ. Бурабай баурайында орналасқан Айқанат мектебінде жас қазақ жазғы этнолагерінің салтанатты жабылу рәсімі өтті. Қазақстан Республикасы сыртқы істер министрлігіне қарасты отандастар қорының ұйымдастыруымен өткен жас қазақ жазғы этнолагері биыл 4-ші рет ұйымдастырылды. Әлемнің түкпір-түкпірінен жиналған қандас бауырларымыз ата жұрттың тарихымен танысып, салт-дәстүрін, тілін, рухани құндылықтарын бойына сіңіріп кетеді. Айта кетейік, өткен жылдармен салыстырғанда биыл демалушылардың саны біршама өскен. Биыл жас қазақ этнолагері Ресей, Монголия, Өзбекстан, Қырғызстан, Иран, Оңтүстік Корея және Қытай елдерінен 250-ден аса қазақ баласының басын біріктірді. Олар бірнеше іріктеуден өткен білімді де озат балалар. Қазақстанның Швейцариясына айналған Бурабай еліне жазғы этнолагерге 2 аптаға жолдама алған баланың бірі Монголия елінен келген. Осында келгеніме өте қуаныштымын. 2 жеті қалай тез өтіп кеткенін байқамай қалдық. Сол қазір кетуге қимай тұрмыз осы жерде достарымызбен. Қаншама достар таптық, қаншама ұстаздармен таныстық. Қытай, Ресей, Қырғызстан, Өзбекстан деген елдің балаларымен жақсы араластық, таныстық. Олардың тілдерінде үйрендік. Жоба барысында балалар ұлттық сипаттағы үйірмелерге барып, қазақ халқының салт-дәстүрімен танысты. Домбыра тартып, садақ атып, асық ойнап, төрт түліктің жүйрігі жылқыға мініп шапқандар да бар. Сондай-ақ танымдық сағаттар да өткізілді. Шекара асып келген балалардың қазақ тіліне деген құрметі ерекше зор. Қайсы бірін алсаң да ана тілін меңгерген. Ал этнолагерде мемлекеттік тілге арналған арнайы сабақтар демалушылардың ана тілінде емін-еркін сөйлеуге өз септігін тигізгендей. Осы жерде 2023-те келген бір, соған есіме кір қалды ғой. Жақсы жер екен деп, емей еркін жүресің, сондай. Сосын келдім осы жылда, келіп астанаға кіріп үйрен, осы жерге келдіп,
таныстым басқа мемлекеттегі қазақтармен. Ұнады әрине. Біздер Ресейден келдік, Ресейден Оренбург облысынан келдік. 22 бала алып келдік мында. Жылда осында балдарды жіберіп тұрамыз. Біздерге мына Айқанат лагері өте жақсы ұнап жатыр. Бәрі де өздерінің впечатлениесімен бөліп жатыр. Этнолагерде әртүрлі елден келген балалар ордаға бөлінді. Олар түрлі жарыстарда бақ сынасып, ордаға ұпай жинаған. Айта кетейік, әр ордада бір ұстаз болды. Олар балаларға бағыт беріп, жетекшілік етті. Күнделікті кешкі уақытта ивенттер, яғни іс-шаралар ұйымдастырылды. Ол жерде енді келген 255 бала, бізде Айқанатта 10 ордаға бөлінді да. Сол 10 орданың ішінен яғни олардың арасында бәйге болды. Спорттық, шығармашылық жақтарынан жарыстар болды. Шынымен ордалардың арасында тіпті жеңімпазды анықтау өте қиынға соқты. Жас қазақ жазғы этнолагерінің салтанатты жабылу рәсімінде балалар балбырауын және адай күйін орындады. Шара соңында балалар мен белсенді қатысушылардың ата-аналары алғыс хатпен марапатталды. Сондай-ақ үздік орда анықталып, қатысушыларға алтын медаль тағылды. Байқаулардың нәтижесі бойынша үздік деп танылған Резагүл Шаменова, Павел Соловьев, Кукши Ахпарат. Қазақстанның бірінші, әлемнің төртінші ракеткасы Елена Рыбакина Лондонда өтіп жатқан Уимблдон турнирінің ширек финалына шықты. Отандасымыз 1-8 финалда Анна Калинскаяға қарсы ойын өткізіп, бірінші сетте 6-3 есебімен басым түсті. Екінші кезеңде де Елена жеңіп жатқан, есеп 3-0 болғанда қарсыласы ойынды жалғастырудан бас тартты. Енді Рыбакина ширек финалда әлемнің 21-ші ракеткасы украиналық Елена Свитолинамен кездеседі. Ал осы турнирдің басты сенсациясын жасаған қазақстандық Юлия Путинцева жар жолынан шығып қалды. Ол 1-16 финалды әлемнің 1-ші ракеткасы Иго Швентекті жеңіп, көпшілікті таң қалдырған болатын. Ал 1-8 финалда латвиялық қарсыласына жол беріп, жарысты аяқтады. Париждегі олимпиада ойындарына жеңіл атлетикадан 7 қазақстандық спортшы бақ сынайды. Бұл туралы туризм және спорт министрлігі мәлімдеді. Марафоншы Жанна Мамажанова және желаяқ Нора Джируты іріктеу нормативын орындап, әлемдік додаға жолдама алған. Ал қалған атлеттер олимпиадаға рейтинг арқылы өтті. Олар Давид Ефремов, Надежда Дубовицкая, Елизавета Матвеев, Ольга Сафронова және Дейзи Джампике. Айта кетейік, жолдамаға е болған 7 спортшының 4-і олимпиадаға алғаш рет қатысады. Сондай-ақ Париждегі жазғы ойындарға баратын балуандар саны тағы 1-ге артты. Мейрамбек Қартбай олимпиадаға қатысады. Еркін күрестен 57 келіде өнер көрсететін Мейрамбек Қартбайға да лицензия бұйырды. Осының арқасында күрес түрлерінен бас аяғы 8 спортшымыз медальге таласады. Ал жалпы жазғы ойындарға қатысатын жерлестер саны 90-нан асты. Футболдан Қазақстанның Лига Кубогы аясында екінші тур ойындары өтті. Демалыс күндері болған матчтарда Атырау Тұраннан, Қостанайлық Тобыл Ақтөбеден, Елордалық Жеңіс Қызылордалық Қайсардан, Тараз Оралдық Ақжайықтан, Астана Ақтаулық Каспиден, Қарағандылық Шахтер Талдықорғандық Жетісудан басым түсті. Ал Шымкенттік Ордабасы мен Семейлік Елімай және Петропавлдық Қызылжар мен Алматылық Қайрат командалары тең ойнады. 16 команда 4 топқа бөлінген, әр топтан бір жым плей-оффқа жолдама алады. Екінші турдың қорытындысы бойынша Қайрат, Жеңіс, Елімай, Астана командалары өз топтарында бірінші орында тұр. Алда тағы бір тур бар. Ойындар 20-21 шілдеде өтпек. Арнамызға келіп жеткен жаңалықтар легі осымен тәмәм. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.